Құрметті Түркістан облысы Төле би ауданы Қаратөбе негізгі орта мектебінің ұстаздары мен шәкірттері, сіздерді келіп жеткен Ұстаздар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Менің есімім Шәріпхан Шыңғысхан Мүсілімханұлы. Осы Қаратөбе негізгі орта мектебінің 2009 жылғы түлегімін. Қазіргі таңда Болашақ халықаралық президент стипендиясының иегерімін. Америка Құрама Штаттарында білім алудамын. Сіздерге Америка Құрама Штаттары Аризона штатынан үлкен сәлем жолдаймын. Құрметті ұстаздар, ең ұлы, ең қымбат нәрсе балаларды сіздерге сеніп тапсырды. Сіздердің кәсіптеріңіз оңай емес, бірақ сіздердің барлық дүниелеріңіз бен бақыттарыңыз сонда. Сондықтан барлықтарыңызға үлкен алғыс және де еңбекте табыс, зор денсаулық, мол бақыт, шаңырақтарыңызға шаттық тілеймін. Құрметті ұстаздар, сіздерге басымды иемін. Және де Ербол Мәуленұлы бастаған ұжымға, соның ішінде Рахманов Бақыт ағайымызға, Қарымбаева Жаңыл апайымызға, Тәжібаева Жаңыл апайымызға және де барша ұстаздарға мың алғыс айтамын. Сіздердің еңбектеріңіз біз үшін, шәкірттер үшін өте айрықша және маңызды. Құрметті ұстаздар, үлкен ұлы сөз бар. Яғни шәкірт дегеніміз ол қапшық емес, яғни оның ішіне не болса соны сала беретін деген сөз бар. Тек қана оның шам шырағын жаға білу керек. Ол шам шырақ дейді. Сондықтан барлық шәкірттеріңіздің шам шырағын жаға біліңіздер деп үлкен тілек арнаймын және сіздерге үлкен бақыт тілеймін. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Осындай жетістікке жетіп атқанымыздың бір себебі ол сіздердің арқаларыңызда деп білемін. Тек қана жақсылық болсын, Ұстаздар күні құтты болсын.